Laboratory Work No. 11. The theme, working with files. The aim, in this work, you'll learn about Python file operations. More specifically, opening a file, reading from it, writing into it, closing it, and various file methods you should be aware of. Лабораториялық жұмыс номері 11. Тақырыбы файлдармен жұмыс. Мақсатымыз бұл жұмыста біз Python файлдармен операциялар туралы үйренетін боламыз. Нақты файлды ашу, одан оған жазу, оны жабу және сіз білуге тиісті файлдардың жұмыс әрекеттері туралы білетін боласыз. What is a file? File is a named location on disk to store related information. It is used to permanently store data in a non-volatile memory, for example hard disk. Since random access memory, RAM, is volatile which loses its data when computer is turned off, we use files for future use of the data. When we want to read from or write to a file, we need to open it first. When we are done, it needs to be closed, so that resources that are tied with the file are freed. Файл дегеніміз не? Файл тиісті ақпаратты сақтау үшін дискідегі атаулы орын. Ол энергияға тәуелді жадта деректерді тұрақты сақтау үшін қолданылады. Мысалға, қатты диск секілді. Жедел жады ол компьютер өшірген кезде деректерімізді жоғалтамыз. Ал біз осы деректерді одан әрі пайдалану үшін файлдарды пайдаланамыз. Біз файлды оқып, немесе жазғымыз келгенде алдымен оны ашуымыз қажет. Біз аяқтаған кезде файлдармен жұмысымызды, ондағы ресурстарымызды сақтап барып жабуымыз қажет болады. Hence, in Python, a file operation takes place in the following order. First, open a file. Second, read or write. Third, close the file. Демек, Python файлдық операциясы келесі тәртіпте орындалады. Бірінші файлды ашу, екінші оқу немесе жазу, үшінші файлды жабу. Python file modes, mod error description, open a file for reading. Яғни Python файлдармен жұмыста әртүрлі режимдері бар. Бізде R әріпі бұл біздегі файлымызды оқу үшін ашуымызды білдіреді. Double modes, open a file for writing, creates a new file if it does not exist, or truncates the file if it exists. Яғни double режимі бұл бізде файлды жазу үшін қажет болады, және де егер де бізде жаңа файл болмаса оны құрастырады, егер бар болса онда файлымыздың соңына жазбаны қосатын болады. X режим, open a file for exclusive creation is the file already exists. The operation files. Бұл X режимі біздегі эксклюзивті файлдарды құрастыру үшін қажет болады. A әріпі, open for appending at the end of the file without truncating it. Creates a new file if it does not exist. Яғни біздің файлымыздың соңына жазба қосу үшін қажет болады. T режимі, open in the text mode. Яғни текстік режим бойынша біздің файлымызды ашатын болады. B, open a binary mode. Яғни екілік санау жүйесі бойынша режим бойынша файлымызды ашады. Plus, open a file for updating. Яғни біздің файлдарымыздағы жаңарту режимі болып табылады. Text files under their format. Using a text editor such as Notepad or TextEdit, you can create a view and save data in a text file. Яғни сіз файлдармен жұмыс істеу үшін блокнотты немесе текстовый редакторды қолданып, файлдарды құрастыра аласыз және де көрсете аласыз. Сонымен қатар мәліметтеріңізді сақтай алатын боласыз. All data output to or input from a text file must be streamed. Яғни барлық данныйларымыздың, мәліметтеріміздің біздің шығару үшін және енгізу бойынша бізде текстік файлдарымызда міндетті түрде жолдық типте болуы қажет. Example 1. Open a file. Python бағдарламалау тілінде ашылған текстік файл немесе экран бетінде көрсету үшін ең алдымен текстік файл құрастыра алайық. Дәл текстовый документ және оған арқылы деректерді көрсетеді. Енді осы текстік файлдың ішіне сөз жазатын боламыз. Файлымызды сақтаймыз.
енді Python бағдарламалауды осы Python'ды ашу үшін ең алдымен курстың әзірге өзінде Python 3.7 idle Python'ды яғни Python бағдарламалауды іске қосатын алдым. Және new файл өзіміздің файлымызды жазамыз. Бізде файлымызға атау бөлеміз, оған open функциясы, яғни ашу, біздің текст файлымыздың атауы, және оның форматы. Файлымызды ашамыз. Ондағы сөздерді экран бетіне шығару үшін print операторын қолданамыз. Және сөздерін үшін print болады. Сізге азыр көрейік, біз сатылатын жерден программа қосылады. Программалық кодын өзімізге ыңғайлы жерде сақтап аламыз. Бізде мына көріп отырғандарыңыздай raw текст файлымыздағы бөлімізді шығарып береді. Енді текст файлымызға жазба жазу үшін қосуымыз керек. Ол үшін open ашу операциясы және текст атауын көрсетеміз. Текст және одан кейін режимін көрсетеміз файлымызды. Ашу режимі, жазу режимі, бізде жазу үшін жазу әріпін жазатын боламыз. Write немесе айнымалымызға жазуымыз керек. Жазбаларды шығару үшін принтпен көрсетіледі. Grup 15.89.16 студент деп көрсетіп тұр. Файлымызды ашып сақтап болады. Writing text to a file. Data can be output to a text file using a file object to open a file for output. Бізде сонымен қатар файлдарда жазбалар жазуымыз үшін алдыңғы мысалда жазбаны жазуды көрсеттік, яғни да ол үшін бізге бағанағы айтқан режимдерді қолданамыз. F деп өзіміздің файлымызға атау береміз, және open функциясын қолданамыз, және файлымыздың атауын жазатын боламыз, және оның форматын көрсетеміз. Текст файл екен, және де режимін жазатын боламыз. W бізде ол жазбаны жазу үшін. If file does not exist, it is created. Яғни егер де сізде файл болмаса, онда ол файлды құрастыратын болады автоматты түрде. If it already exists, Python opens it when data are written to the file and the file is closed and data previously existing in the file are reset. Егер де сізде уже файл болса, онда Python оны ашады, және де данныйларды сіз жазған кезде файлға ол файлдарды жабатын болады. Және де алдыңғы файлдарды жойып жібереді. Оның алдындағы файлдар бізде сақталмайтын болады. Ол үшін файлды жазба жазу үшін F файлымызға атау берген айнымалымызды жазамыз.
write жазу үшін қолданамыз, және де қандай сөз жазамыз, мысалға first line, second line, соларды кавычка, яғни бағана айтқандай жолдық тип ретінде жазатын боламыз. Сонымен қатар close, яғни файлды бізде жабу үшін қажет қолданатын боламыз. Example true, writing text to a file. Файлға жазба жазу үшін қажетіміз. және де бізде операторының айналысына open менің файлым, яғни мой файлды біз бір файлымызға файл екен көрсетеміз. Және де оның режимін көрсетеміз. Бізге жазба жазу үшін. Оны жазамыз. Жазба бірінші қатар, одан кейін екінші қатар жазып, әр қатардың өзінің қатар бойынша бөлу үшін, екінші жолға түсу үшін бізде программаны қайталамыз. Код тұрғандарымызбен менде рабочий столда my file деген файл жоқ. Өзі жазба құрастырды. My file деген ішінен шығарсақ, first line, second line, that файлымызды сақтап береді. Writing numbers to a file. The file method write expects a string as an argument. All the types of data must be first be converted to strings before being written to output file using str. Біз файлымызға әртүрлі сандармен толтыратын болсақ, мысалға осындай есеп қарастырайық. Ол кезде әртүрлі сандар кездейсоқ сандармен толтыру үшін input random деп біз random функциясын қолданатын боламыз. F деп жаңағы атауымызды береміз, өзімізге қажетіміз бойынша. Open деп файлымызды ашамыз, және де integers text деген, яғни файлымызға атау береміз, оның режимін көрсетеміз. Double режим, яғни бізде жазбаны жазу үшін қажет болатын. Одан кейін әртүрлі сандарды қосуымыз үшін алдыңғы сабақтарда өткеніміз сияқты циклдық операторды қолданамыз. For циклын қолдандық, бізде count деген счетчик бердік, және де range 500 санға дейін толтырамыз деп мысал алдық. Number деп санымызға атау бердік, және random randomIt бүтін сандармен толтыру үшін randomIt функциясын қолданып сипаттадық, және аралықтарын 1 мен 500 сандар деп береміз. Сол біздің numbers санымызды толтырады, және оларды 500-ге дейінгі 1 мен 500 санның арасындағы сандарды толтыратын болады. Оны жазуны, жазбаны жазады, және де типін көрсетеміз біз, яғни жолдық тип екенін, str-ді number атауымыз жазамыз, және де әр санымыз мысалға жазылғаннан кейін бізде 1, 2 деп қасына түсіп қалмас үшін, яғни әр қатарымыздың астына түсу үшін сандарымыз, ол үшін біз n, яғни да осы нені қолданамыз, сипаттауды қолданамыз. Бұл бізде әрбір қатар үшін бөліп береді, әр қатарға жазады. Және де файлымызды сақтап жабу үшін fclose функциясын қолданамыз. Writing numbers to a file. Осы есепті енді біз
Python бағдарламалау тілінде шығарып көрейік. Кез келген таңдармен біздің файлымызды толтыру үшін, жазба жұмыстарын жүргізу үшін біз кез келген сандар, яғни алдыңғы сабақтарда математикалық өткенде әртүрлі сандармен толтыру үшін бізде random функциясы бар еді. Оның ішінде random функциясын іске қосамыз, импорттанды шақырып аламыз, импорттаймыз, айнымалысының функциясы арқылы файлымызды чекеміз мысалы. Жазба жұмыстарын жүргізу үшін режим көрсетеміз. Режимді көрсетеміз. Жазба үшін бізде сол күн көтіп шығады. Оның аралығы бізде right жазба файлға жазбаны жазу үшін және бізде жазбалар жолдастырды болғандықтан STR оператор қолданамыз. Онда айнымалымызды және деректерімізді таңбалау үшін таңбасы таңбалау үшін және біздің файлымызды жабуымыз қажет болса қойылымыз қосып тексеріп көрейік. Ақтаймыз. Текст ажыратсақ, мұны көріп қоймаймыз. 247, 254 санауын толтырып шықты файлымызды. Осындай n функциясын жазғаннан кейін бізде осындай есептердің результаты бойынша, нәтижесі бойынша 5 санға дейін деп бердік. 1-ден 500 санның арасында осындай сандарды бізге шығарып берді. Example for reading numbers from a file and the sum of all numbers. Бізде файлдарды оқу керек, және де сол файлдағы сандарымыздың барлығының жалпы сумасын табуымыз қажет. Ол үшін бізде бағанағы айтқанымыздай f айнымалысы арқылы өзіміздің файлымызды сипаттаймыз. Open функциясы, яғни файлымызды ашу үшін файлымыздың атауын береміз, және де одағы жазбаны оқу үшін режимін көрсетеміз r әріпі арқылы. Сумамыз бастапқы бізде 0-ге тең деп аламыз, және де әрбір санның қосындысын есептеуіміз үшін бізде циклдық операторды қолданамыз. For line f-ға дейін, яғни біздің файлымызға дейін деген сөзді білдіреді. Лайнымызды біз line strip, яғни бұл strip операторы бізде файлдарымызды қатар бойынша оқитын болады. Яғни бос орында алмай оқиды. Бұл number, бұл біздің санымыз, және де int line дегеніміз бізде бағанағы жоғарыда айтылғандай файлдарымыздағы мәліметтеріміз жолдық типте болады. Ал егерде біз сандардың қосындысын табуымыз үшін ол жолдық типтегі сандарымызды, яғни біз бүтін сан деп сипаттап аламыз. Яғни типін ауыстырамыз. Және де сумасына сол сандарды қосатын боламыз. Және де общий сумасын шығару үшін print операторын қолданамыз. Осы есебімізді Python бағдарламалау тілінде шығарып көрейік. Алдыңғы мысалдағы есебіміз бойынша бізде сандармен толтырылған болатын файлымыз. Енді сол файлдағы сандардың қосындысын есептеуіміз қажет болса, ол кезде f-open, яғни файлымызды ашу, файлымыздың атауын көрсетеміз. Біз файл текстті сақтаған болатын. Және оның режимін көрсетеміз. Бізде оқу үшін. Яғни одағы сандарды біз жазып қойғанбыз, толтырып сол сандармен оны оқуымыз қажет.
сумманы яғни бізде бір тапқыда нөл дейтін болады оны салым оператор белгілеп аламыз айнымалысымен or line 1 яғни файлымыздың атауынан кейін line trip бізде бұл бос орындарды және табуляцияларды алып тастау үшін қажет болатын функция. Бізде файлдарымыздағы даналарымыз яғни мәліметтерді олар жолдыққа болады. Оны біз бөлшекке айналдырып аламыз. Бізде общий суммасы 967 шығады. Программа орындалып